Кеш жарық эфирде Парасат Майданы, студияда жұмыс істейтін мен Дархан Әбдік Төленұлы. Ал менің бүгінгі қонақтарым тарихшылар Боранбай Мәженов және Сұлтан Оразаев. Қош келдіңіздер. Дәл осы күні, 12 мамыр күні, бірақ 1976 жылы кеңес үкіметінің тарихында өте үлкен орын алған оқиға болды. Кейінгі мемлекеттің тарихына да әсер еткен оқиға бұл. Мәскеуде азғантай топ диссиденттер бұл кезде еркін ойға тыйым салынған кез ғой, кеңес үкіметінің аясында. Мәскеу Хельсинки тобын құрады. Бұл кейіннен 76 жылдан бері жұмыс істейді. Алғашқы басшысы белгілі Юрий Орлов деген физик. Кеңес үкіметінің аясында адам хақының бұзылу фактілерін жинап, теріп, солар жариялап отырады. Өйткені заңды түрде адамның хақын қорғауға әсер ету мүмкін емес ол кезде. Бірақ ақпарат жеткізу қоғамға, шетелге шынайы болып жатқан ахуал туралы. Өйткені ресми ақпарат көздері оларды айтпайды, білесіздер ғой, иә? Мінекей осындай ұйым құрылады. Біздің бүгін талқылайтын тақырыбымыз осы, бірақ дәстүр бойынша алдымен қысқаша бейнематериал тамашалап аламыз. 1976 жылы 12 мамырда кеңес физигі Юрий Орлов бастаған ресейлік диссиденттер Мәскеу-Хельсинки тобын құрылғанын жариялады. Бұл КСРО-дағы алғашқы құқық қорғау ұйымдарының бірі болды. Топтың құрамына танымал ғалымдар, жазушылар мен публицистер мүше болды. Алайда құрылған күннен бастап бұл топ кеңес мемлекетінің күштік ведомстволарының үнемі қудалауы мен қысымына ұшырады. 1976-1982 жылдар аралығында топтың 8 мүшесі тұтқындалып, кейбіреулері жер аударылды. Қалған 6-ау КСРО-дан қоныс аударуға мәжбүр болып, азаматтығынан айырылды. 1982 жылы 6 қыркүйекте биліктің қысымы мен топтың босатылған 3 мүшесі өз міндеттемелерін орындай алмауына байланысты жұмысын тоқтатуға мәжбүр болды. Ал 1989 жылы Мәскеу-Хельсинки тобы өз жұмысын қайта бастады. Бөке, сізден бастайық. Енді сіз сол дәуірді білесіз ғой. Иә, сол дәуірді өмір сүрдім. Кеңес үкіметі өзі құрылған кезден бастап еркін ойға қудалау жасаумен айналысты. Кеңес үкіметі өзі басшылары бұрынғы қылмыскерлер болғандықтан, қылмыс авторитеттері болғандықтан, Сталин де баяғы анау кімде, Дзержинский де барлығы, Ворошилов та, Котовский де барлығы рецидивист болған адамдар ғой. Бұлар адам өлтірген қылмыскерлерден қорыққан жоқ. Керісінше олардан түрмеде жаңағы әдейі сол түрмеде тәртіп орнататын неше түрлі вор в законе бірдеме дегендерді үкімет өзі тағайындап, солар арқылы регулировка криминальной ситуации деп солар арқылы жаңағы қылмыстық әлемді реттеп отырды. Ал енді еркін ойдан бұлар кәдімгі және сөз бостандығынан бұлар енді жын перден қорыққандай қорықты. Сол үшін мысалы бүкіл алашордалықтарды айдады, соттады, бүкіл өздерінің зиялы қауымын құртты түгел сол кезде. Осы ортада отырып 76 жылы қалай пайда болды бұл ұйым? Қандай негіз болды осының пайда болуына? Менің ойымша мына бастау керек, мына екінші дүниелік соғыс болды. Оған дейін демократиялы елдердің өзінде адам құқығы деген мәселе қаралған жоқ. Демократия елдердің өзінде де қазір адам хақы деген нәрсені айтқан кезде біз оны 48 жылы Біріккен Ұлттар ұйымы қабылдаған жалпы адамзатқа ортақ адам хақы декларациясының негізінде ғана айтамыз. Негізінде айтамыз, иә. Енді осы бұл батыс елдерінде демократиясы дамыған елдер үшін олар енді заңды басшылық қалады, олар үшін заң болды. Олар енді біреулер орындады, біреулер орындамады, Совет одағында ол мүлдем айтылған жоқ. Себебі Совет одағы қауіпсіздік кеңесінің мүшесі болды, әлемді билейтін 5 мемлекеттің біреуі болды. Сосын Совет одағы өзін как супердержава ретінде әлемнің жетекші мемлекеті ретінде сезінді. Елдің ішінде қандай жағдай болмасын, оны адамның құқы не деген ол таптала береді. Оған назар аударған жоқ. Керісінше олардың әгі пікірін айтқан мемлекетті құрылысқа қарсы шыққан адамдардың барлығын былай басын шауып тастап отырды. Дұрыс қой, мен сұрап отырғаным. Енді екінші жағынан диссиденттік қозғалыс бұл Хрущев келді ғой, Хрущевтің жылмығына байланысты. Түрмеден көптеген адамдар шықты. Түрмеден адамдар шыққан олар қайдан түрмеге барды? Соғыс кезінде
анау пленде болып неге түскен, сосын халық жаулары ретінде, халық жауының балалары ретінде. Енді солар қоғамдық сана өзгерді қалай? Өзгерді. Жазықсыз жапа шеккен адамдар біреу, екеу, мың емес, миллиондап болды. Енді сол адамдар келіп шындықты айта бастады. Ана Солженицынның кітабы, Шаламовтың кітабы, Аксеновтар, Шаламовтар шықты. Аксеновтар. Бізде ана Мағжан Жұмабаевты көрген адамдар бар деп енді ана Бауыржан туралы естідіңіз ғой енді. Шындық па, шындық емес па? Ол кезде айтылған жоқ па? Иә, жай айтылған жоқ. Сәкен Сейфуллин да кейін атылған. Бізде де енді Қазақстанның өзінде сондай еркін ой нелер айтыла бастады. Осының бәрі келіп енді 1975 жылы Европада анау Хельсинки келісім болды ғой. А келісім неменеге алып келді? Бұл Кеңес одағы қол қойды. А қол қойғаннан кейін бұларда адам құқы, ана көп принциптердің ішінде адам құқы болды. Енді осы адам құқын конституция, біз 36 жылы конституция. Енді конституцияны өзгертуге тура келді. 1977 жылы жаңадан конституция. Бірақ бұларда Кеңес одағы манағы коммунистік партияның жетекші тұлға ретінде ұйымдастырушы, бүкіл қоғамды бақылаушы ұйым ретінде конституция жазып қалдырды. Бірақ адам құқы бәрібір адам құқы туралы әңгіме не болған жоқ. Мұны жекелеген жай әгі сөз жүзінде болса да сөз жүзінде болды. Сұлтан, мысалы мынандай парадокс бар. 65 жылы болу керек, есімде болса, атақты Буковский деген жазушы, сосын Есенин Вольпин деген болған математик. Есенин Вольпин Сергей Есениннің ұлы. Екеуі Маяковский алаңына шығады, екі адам. Бұларды жаңағы КГБ-нің адамдары бәрі қоршап тұрады. Сөйтіп екеуі плакат ашады. Плакаттағы жазулары кеңестік конституцияның орындалғанын талап етеміз деп жазылады. Сол плакат антисоветтік агитация деп есептеліп, екеуі қамауға алынады. Қалай түсіндіресің бұны? Антисоветтік деген Кеңес одағында ол деген мындай статья болды ғой. Кеңес үкіметіне. Содан кейін пайда болды. Бұл кезде пайда болған жоқ, содан кейін пайда болды. 190-шы бап совет үкіметі туралы жалған ақпарат таратқан үшін. Жалған ақпарат таратқан үшін. Сосын негізі Кеңес үкіметіндегі биліктің ерекшелігі бұл жаңағыдай ішкі істер министрлігі, мысалға сот, прокурор деген әрбір биліктің өзінің несі болады ғой, атқаратын қызметі. Кеңес үкіметінде осылардың қалай жұмыс істейтіні түсініксіз болды. Себебі қай орган үкім шығарады, қай орган мысалға сені тіркейді. Сот тек үкім шығару керек қой. Мысалға Кеңес одағында болдым мен, кезінде үштіктер де мүмкіндік алды. Мысалға өздері адамды шақырып алып, үстіне тіркеу бастайды өздері. Бірақ жаңағы оқиғадан абсурд бар ғой, дұрыс па? Кеңестік конституцияның орындалғанын талап етеміз деген сөз үшін оларды антисоветтік уағыз деп жаңағы қамауға алады. Бұл қоғамның ішіндегі үлкен бір абсурд бар деген сөз. Осы неліктен болды? Мынау соғыстан кейінгі қоғам ғой жалпы. Кеңес одағы дүниежүзілік мемлекеттерден мысалы біз ойлаймыз, логика бойынша ойлаймыз, иә? Олар мысалы Кеңес үкіметі оңбаған жаңағы немесе жаңағы репрессия туралы бірдеме жазса келіп алып кетуіне болар еді. Бірақ Кеңес үкіметінің конституциясы сақталсын деген плакат үшін, ұран үшін адамды қамауға алу деген бұл кеңестік жүйедегі үлкен бір кінәраттың болғанын білдіреді. Сол не кінәрат? Жалпы енді бұл кісілердің үкімет берген оймен ойлау керексің. Мысалға онда сіз анда кеңестің конституциясы жазылып тұрады ғой, адамда қандай құқығы бар, не істей алады. Мысалға анда да ой бостандығы бар, адам өзінің қалаған дінін ұстауға болады деген бостандық бар. Оған қоса әрбір кеңестік мемлекет кеңес үкіметінің құрамынан республика шыға алады деген де пункттері болды. Бірақ іс жүзінде ол деген кеңес үкіметінің басшылығы оны ешқашан қолданбады. Демек кеңес үкіметінің ең үлкен кінәраттарының бірі бұл фальш болды. Сөз жүзінде айтылған нәрсе немесе қағазға жазылған нәрсе іс жүзіндегі нәрселер мүлдем бөлек болды деген сөз. Түйіспейді еш жерлері, дұрыс па? Заңда жазылуы мүмкін сенің хақың бар деп, бірақ шын мәнінде сенің хақың жоқ. Заңда жазылуы мүмкін сөз бостандығы бар деп, бірақ шын мәнінде ол сөз бостандығы жоқ. Жаңағы плакат осы фальшты әшкерелеп отыр. Содан барып бұлардың зәрелері ұшып отыр. Осыдан кейін барып Маяковский алаңында жұртқа жиналуға тыйым салынады. Теракт ұйымдастырып жатыр деген желеумен. Террористер жүр деген желеумен Хрущевқа қарсы теракт ұйымдастырайын деп жатыр дегенмен. Сондағы террорист деп отқандар жаңағы физиктер, химиктер, математиктер, жаңағы жазушылар. Интеллигенция өкілдері. Интеллигенция өкілдері. Совет қоғам бір ерекше қоғам болды ғой. Бұл тоталитарлық мемлекет. Тоталитарлық мемлекетте бір партия басқарады.
партияның идеологиясы ол ешқашан қате деп оғансын айтылмайды. Адамдар тек қана партия қалай жазып сызып берді, тек солай ғана ойлау керек. Одан рамкадан шығып кетуге болмайды. Әлгі плакат алып шыққандар, олар рамкадан шығып кеткендер, олар анау дәстүрді бұзушылар сияқты. Сондықтан кеңес одағында әрбір ерекше ойлайтын адамның соңынан КГБ салып қояды. Әрбір ұйымда КГБ-ның секретный сотрудник дейді, отырады. Сонда адамдарды екі біледі. Вот сенімсіз, сенімді деген. Мынау Совет одағының адамына сенімді, даже бізде көптеген ұлттардың өзін сенімсіз. Мысалы, Кавказдың әлгі депортация түскен ұлттардың бәрі неге депортация? Себебі сенімсіз ұлттар. Сенуге болмайды. Сенуге болмайды. Сол сияқты біздің қазақтарды да неге жұмысқа неге алмады? Қалаға кіргізбеді. Сол сияқты сенімсіз. Бірақ бұл жерде өз ұлттың адамдары ғой бұлардың барлығы. Бұлардың жалғыз айыбы бұлардың басқаша ойлайтындығы. Ойлау жүйесі партияның бағытына сәйкеспейтін. Бұлар тіпті қарсы болмауы мүмкін. Мысалы сол кезде Сұлтан Тимофеев деген қарулы күштердің бас психологы болған. Кеңес қарулы күштердің. Сол бір мақаласында жазған кеңес үкіметінің идеологиясына қарсы пікір айту бұл адамның есінің ауысқандығының белгісі деп. Мысалға кеңес заманда жалпы осы диссиденттердің қарсы шыққандарды психиатрический больницаларға жатқызуға көп таралды мекемелерге. Оның басты себебі жаңа конституция қабылдағаннан кейін енді кеңес үкіметі өзін батыс мемлекеттердің жанында көрсеткісі келді. Бізде деген енді коммунизм ойлары, біз социалистік ойларды қабылдаймыз, бізде адамның еркіндігі бар, өзі жұмыс істейді. Сосын ол жердегі бас нәрсе бізде жаңағыдай саяси қуғын сүргін көріп жатқандар жоқ, бізде жаңағы ауытқығандар ғана бар. Иә, сосын жаңа конституцияның бәріне жарлық қылған деген ол конституцияда галочка үшін тұр ғой. Бірақ жаңа кісілер осы конституцияның мәтінімен енді қарсы шығып тұр үкіметке. Сіз деген өздеріңіз жазып, енді өзіңіз жазғандарыңызға қарсы шығып тұрсыз деп. Сол кезде кеңес үкіметі мынау енді Мәскеуде болмасын шетелдік адамдар жүр ғой. Осы кісілердің кеңес үкіметінің осындай келеңсіз оқиғалар болып жатыр. Немесе мына Хельсинки ұйымына қатысқаннан кейін бүкіл адамдар өзінің арызын енді жоғары мемлекеттердің арасындағы жаңағы Хельсинки ұйымының мүшелеріне жіберілді өзінің арызын. Бізде конституция сақталмайды деп адамның құқығы. Сол осы арыздар шықпас үшін ең ыңғайлысы ол адамды психоклиникаға жатқызу. Себебі оны айтады, есі дұрыс емес деп. Оның ешкіммен тексерілмейді ғой не болғаны. Соның ішінде де тек диагноздар анды шизофренияның бастапқы кезеңі дейді, әлі кішкене ауытқулар бар, ойын жинай алмайды деп сөйтіп 2-3 жылға қамап емдейді. А 2-3 жылдан кейін осы әңгімені олар жақсылап тұрып басып ешкім ешқайда шықпайды. Емдегенде емдемейді, шын мәнінде адамды қолдан өлтіреді ғой. Соны жоқ қылдыру ғой мақсатында. Кеңес үкіметіне қарсы адам жоқ және бүкіл халық осылай күшті өмір сүріп жатыр деген образ ұстау керек қой оларға. Және бізге критика жоқ деп. Қысқаша бейнематериал тамашалайық та әңгімені жалғастырайық. Биыл 25 қаңтарда Мәскеу қалалық соты Ресейдегі ең көне құқық қорғау ұйымы Мәскеу Хельсинки тобын таратты. Жоспардан тыс тексеру нәтижесінде ведомство өткен жылы 11 заң бұзушылық жасады деп қорытынды шығарылды. Атап айтқанда топ мүшелері Мәскеуден тыс іс-шараларға қатысқан. Алайда жарғыға сәйкес Мәскеу Хельсинки тобы өңірлік ұйым болып табылады. Топтың өкілдері өз кезегінде тексерістік заңсыз екенін алға тартқан. Айта кетерлік жайт, бір жыл бұрын мемориал құқық қорғау орталығы да жұмысын тоқтатуға мәжбүр болған. Сонымен мінекей қанша уақыт өтті. Мәскеу Хельсинки тобы былайша айтқан кезде кеңес үкіметін құлатқан негізгі саяси күштердің бірі болды. Сананы оятты дейміз жаңағындай. Қоғамның саяси санасын оятты. Тіпті элиталар өзгерді. Горбачев қалай дегенде де мысалы келгеннен кейін Сахаровты қамаудан босатты. Бір сөз еркіндігі пайда болды, толық сөз бостандығы болмаса да. Одан кейін тәуелсіздік алды осы мемлекеттер, демократияны аңсап, сөз бостандығын аңсап, айналып келіп 21-ші ғасырда әлем өзгерді деген кезде, біздің қоғамдық сана өзгерді деген кезде, тіпті ұрпақ алмасып үлгерді деген кезде Хельсинки тобы жабылып отыр. Неге? Кеңес одағы ыдыраған кезде 15 одақтас республиканың бірі ретінде демократияны мойындады.
Бүкіл әлем оған сенді. Ресей үшін енді нарықтық экономика өтті. Біздің Қазақстан сияқты. Шетелмен барлық немен байланыстар бұлай жақсарды. Халықтың шетелді көрмеген адамдар шығып, шетелдің қандай екенін көріп, сондағы енді халықтың да енді демократия деген ұмтылысы күшейді. Бірақ Ресей айналып келгенде батыстың тек қана анау экономикалық пайдасын алды да, енді империялық жолға түсе бастады. Неге оны түсірген? Ол белгілі бір топ келді, Путиннің тобы келді Петербургтан. Келгеннен кейін бұл Путиннің сөзі бар ғой. Бұл 20-шы ғасырдың ең қайғылы қасіреті Кеңес одағының ыдырауы деген. Енді сол Кеңес одағын қайтадан былай қосып біріктіру. Ол Хельсинки тобы олар үшін әрине бөгіт. Себебі адам құқықтарын қорғайды, адамның қаншама ано заңсыздықтарды әшкерелейді, оны шетелге шығарады. Бұл Ресей үшін тиімсіз. Сондықтан Ресей алды да бұл ұйымдардың бәрін таратып, тоталитаризмге бет бұрып кетті қазір. Султан Путин ғана ма? Путин демекші енді. Бұл тек қана бір адамның жігерімен болып отқан нәрсе ме? Жалпы Ресей қазірдің өзіне Ресейдің халқы десек те болады, өзінің кеңес үкіметінің жалғастырушысы деп есептейді өзін. Ресейді халқы емес, біздің қоғамда да кеңес үкіметін аңсайтындар көп. Бізде де ондай да кездеседі. Және де кеңес үкіметін ыдырауын олар үлкен тарихи қателік деп те есептейді кейбір адамдар мысалға. Ал қазіргі таңда мынау билікте келіп отырған Ресейдегі адамдар бар ғой. Үкімет басшылығы жалпы Ресейдің қазіргі түгелмен үкіметі мен өкіметі осы адамдардың қолындағы және мынау жаңа қоғам адам құқығын қорғау демекші мына кісілердің өздерінің іске асырайын деп жатқан енді идеяларына қарсы шығып тұр ғой біз мысалға билік ауыспайды оларды Ресейде әлі күнге дейін неше түрлі мысалы сайлауда қателіктерді көрсетеді келесі мысалы былтырғы соғыста да айтсақ та болады елшінің түсінде бірақ қалай дегенде сөз бостандығы болды ғой сөз бостандығы болды мен айтып отқаным мінекей қайтадан сөз бостандығын шектеу адамдардың хақын шектеу кеңес одағын қайта қалпына келтіруді аңсау бұл путиннің жеке өзінің жігерімен жасалып отқан нәрсе ме әлде қандай да бір үлкен қоғамдық топтардың идеяларын жаңағы жүзеге асырып қоғам қолдап отыр ма ел путинді путинді қоғам қолдап отыр егер қоғам қолдамаса даже гитлердің өзі егер де неміс қоғамын қолдамаса 41-ші жылы соғыс ашпас еді. Неге солай болып отыр енді? Соншама кеңес үкіметі. Мысалы жаңа өздеріңіз кеңес үкіметінің сипатын бердіңіздер, иә? Кеңес үкіметін жаңағы көрген адам кеңес үкіметінен безу керек, иә? Мысалы мен өзім көрдім, мен білем. Мен мысалы комсомол деген нәрсені иттік етінен жек көремін. Өйткені мені комсомол қинайтын мектепте жүрген кезде маған шашымды өсірткізбейтін маған жаңағы битлздың әндерін айтқызбайтын жаңағы менің киіміңді жөнде анауыны киме мынаны ұстама үйтпе бүйтпе дейтін сондықтан мен еркіндікті аңсаймын да комсомолды көргім келмейді иә ал енді бізде қазір комсомолды аңсап қазақстанда комсомол секілді жастарды тәрбиелейтін ұйым құрсақ қайтеді деп сөйлейтіндер көп ол билейтін жаңа қолдап отырған топтардың негізгі ойы мынадай ғой кеңес үкіметінің жалпы саясаты адамға артық ойланып қажет емес саған жұмысыңды тауып береміз оқығыңды істеп береміз дұрыс айттық кеңес үкіметін біздің қоғамда қазір не болып жатыр қазіргі қоғам адамдар енді кеңестік қоғамнан шыққаннан кейін қазақстанда сөз бостандығына шектеу бар ма енді заңды түрде жоқ енді сөз бостандығына әрбір адам біз деген ООН-ның конвенциясына қазақстанда мысалы анау мұнайшылардың ісіне байланысты қаңтаршылардың ісіне байланысты адвокаттар мысалы дабыл қағып жатыр адамдардың хақы бұзылып жатыр деп бізде сол мәселе шешіліп жатыр ма неге бақыт төреғожинаға иә өжеттігі үшін сыйлықты ақштың мемлекеттік департаменті береді бірақ қазақстанның билігі оған ештеңе бермейді бұл арада мәселе не ғой біз енді қалай айтсақ та тоталитарлық жүйеден шыққан адамбыз қоғам жазылып анау дертімізден айығып біз анау демократиялық құндылықтарды бойымызға сіңдіріп анау ұлттық рухани мінезімізді көрсетіп соған жетпеген халықпыз біз бір жағынан ресейге қараймыз бір жағынан қытайға алаңдаймыз өзіңіз білесіз кеңес үкіметінің тұсында қалай десек те
кеңестік интеллигенцияның басым бөлігі өздері диссидент болмаса да жанашырлықпен қарады диссиденттерге. Қолдады, қандай да бір диссиденттік ойлау жүйесі тіпті мода болып есептелді. Тіпті анау мемлекеттік сыйлық алып, мемлекеттік пропаганданың жолында кітап жазып, кино түсіріп жүргенде адамдардың өзі оңашада отырған кезде сынап қоятын, дұрыс па? Түсінеді, соның арқасында жаңағы өзіңіз айтасыз қоғамдық пікір қалыптасты деп, білеміз ғой мысалы Давлатовқа жаңағы достардың көбі жаңағы көмектескенін, өмір сүруіне, кітабын жазуына, өйткені олар көк тиын гонорар алмаған. Бродскийға мысалы Евтушенко кеңес үкіметінің идеологиялық ақыны болды, бірақ оңашада ол Бродскийға көмектесіп жүрді. Бродскийден түрмеден шығаруға ең көп үлес қосқан адамдардың бірі. Бізде де қазір зиялы қауым бар. Біздің зиялы қауымда жаңағы уағыз айтады, былайша айтқан кезде қоғамға пікір қалыптастырады. Бірақ біздің зиялы қауым батысты жек көрінішті қып көрсеткісі келеді. Олар біздің қазір руханиятымызға балта шабады, олар біздің бәрімізді қазір жаңағы алғабыты қып жібереді жаңағы, олар біздің құндылықтарымызды өшіреді дейді. Бірақ Сайрагүл Сауытбайға Қытайдан келіп, ошақта келген кезде. Сол іріп-шіріген батыс өзіне көшіріп алып. Босқын мәртебесін береді. Босқын мәртебесін береді, жұмыс береді, өмір сүруіне мүмкіндік жасайды. АқШ-тың мемлекеттік департаменті оған жаңағы өжеттік үшін медаль береді, орден береді. Ал Қазақстанда Сайрагүл Сауытбайды ешкім қорғап қала алмады. Неге? Бұның ең басы несі, біз тәуелсіздік алғанменен біздің әлі көп неміз тәуелдіміз. Ресейге тәуелдіміз, Қытайға тәуелдіміз. Себебі экономика бізді тәуелді қылып отырған. Біз анау саяси жағынан қанша тәуелсіз біз десек те, экономикамыз өзіміздің шығарып атқан өніміміз жоқ, негізінен алатын товарымыз Қытай мен Ресейден. Сондықтан олардың әгі көңілін жықпастық, оларға қарсы келмеу керек деген сияқты енді үкімет тарапынан сондай шешімдер. Сондықтан Сайрагүлді ешкім қорғай алмады. Неге бізде өзімізді қорғай алмайды? Себебі біздің әлі жүйе жетілмеген. Біздің әлі қоғамдық сананың өзі әлі жетілмеген. Көп адамдарға айтқанмен біз әлі бала сияқтымыз ғой. Анау айтса анаған нанамыз, мынау айтса мынаған сенеміз. Сол өзіміздің ұлттық енді бір нелер айтады, ұлттық идея жоқ бізде, біреулер айтады, бізде ұлттық идеология жоқ дейді. Ол қаншалықты дұрыс ұлттық идеология, идея деген. Жалпы мемлекет мықты болу керек қой. Мемлекет экономикалық жағынан мықты болса, ол бәрі шешілетін мәселе бар. Сұлтан, сенің пікіріңше, экономика ғана ма? Неліктен мысалы біздің азаматтарымыз қамауға түсіп, зәбірленіп, заңсыз баптармен айыптап, соттап жатады. Және біз қоғам ретінде оларды қорғап қала алмаймыз. Неліктен? Экономика ғана ма? Жалпы бүкіл проблеманы экономикалық жағдан түсіндіру, ол деген негізі кеңес үкіметіндегі тарихының дамуының ерекшелігі болды. Жаңа маркстік теория бойынша. Және содан қалыптасып қалған мектеп қой бізде бүкіл болған жағдайды экономикалық тұрғыдан қарастыру, мемлекетте болған бүкіл оқиғалар түбі бір экономикалық ерекшеліктерден туады дейді. Мемлекеті әлсіз ел, мемлекеті экономикасы мықты елге тәуелді деген ойдан қалыптасты жалпы. Ал Қазақстанда қазір неге көмектеспейді дейсіз қоғамның өзі? Жалпы біздің қоғам кеңес үкіметінен шыққаннан кейін ол елдің аты ауысқанымен халықтың ойы ауысқан жоқ әлі. Мысалға бізде әлі сұрасаң ертең жоғарыдағылар саған қарсы бір іс қолданады, жұмыстан шығарады, қысады деген әлі сондай оймен қалыптасып өмір сүреді біздің адамдар. Жоқ, ол ой ғана ма, әлде шынымен сол бар ма өмірде, орын ала ма? Бар ғой, әрине бар. Нақты фактыларды мысалға біз мысалы саналы түрде біздің билік 30 жыл бойына алдымен экономика, саясат содан кейін болады деген жолды ұстанды. Саясатқа араласпаңдар, саясатқа оппозицияның керек жоқ, алдымен экономикамызды тұрландырып аяғдан тұрғызып алайық дедік. 30 жыл өтті. Жалпы экономика мен саясат екеуі қатар жүру керек қой. Ол бірінен бірі озып кетпеу де керек, қалып та қоймау керек. Екеуі қатар жүру керек. Бізде анау экономика озып кетті де саясат қалып қойды. Сол бізде
кеңес үкіметінен қалып қойған сартыншақ па, бәлкім одан да ертерек шығар. Неге адамның өмірі, адамның хақы құнсыз бізде? Кеңес үкіметінің біріншіден сол жаңа сартыншағы, себебі кеңес үкіметіне қазақ халқының тарихын қарайк не болған? Революция болды, аштық болды, индустриализация жаңағы халықтың бәрін бір жерге бір колхоздарға тықты. Ауылдарына жинап алып, байларын бәрін тәркілеп, Сібірге қуып жіберді. Содан кейін ұлтан соғысы деді, сол басталды, қайтадан халық талып кетті соғысуға. Хрущев жылымылық берді деді, бірақ ешкім артық ой айта алмады жаңағыдай. Жылымылық дегенде сол кеңес үкіметінде болған коммунистерді түрмеге жабылғандарын ақтады, мысалы Тұрар Рысқұлов сияқты. Бірақ шыққан ғалымдар түрмеден шыққанымен артық ойын білдіре алмады. Сосын Брежнев заманы бізге тыныштық берді дейді, халықты сақталып қалған. Тыныштық дегені сондағысы адамдар, ойша айтқанда кеңес үкіметінде бір 70-80 жылдар бір тыныштық орнады деп ойлады ғой халық. Жұмысын істеді, ешқандай ірі мемлекеттік оқиғалар болған жоқ дейсің ғой. Егер кеңес үкіметінің классификациясын алатын болсақ, онда 50-ші жылдарға дейін, иә, Сталиннің айтқанға дейін. Бұл қанды балақ кезі кеңес үкіметінің, дұрыс па? Адамдарды аюсыз қырған, қырған кез. Кәдімгі ең қаныпезер саясат жүргізген кез. Одан кейін Хрущевтің кезі жылымықпен басталды да, бірақ бәрібір жаңағы немен аяқталды. Жаңағы 190-шы бап, мысалы жаңағы кеңес үкіметін сынауға болмайды, қарсы сөз айтуға болмайды деген Хрущевтің кезіне қабылдаған баптардың барлығы. Одан кейін жаңағы өзің айтып отырсаң, тоқырау кезеңі дейміз, Горбачевтің кезеңі болды. Тоқыраудың өзінде жаңағы 80-ші жылдардың ортасына дейін жалғасты да, сөйтіп барды. Горбачев келгеннен кейін жаңа жылымық, демек қайта құру басталды. Қайта құру кеңес үкіметінің ыдырауымен аяқталды, дұрыс па? Егер осы классификациямен алатын болсақ, біз қазір қай кезеңде өмір сүріп жатырмыз? Сталиннің кезеңінде ме, Хрущевтің кезеңінде ме, Брежневтің кезеңінде ме, Горбачевтің кезеңінде ме? Бір жағынан дұрыс, мен ойлаймын, мынау кішкене Брежневте бар, бұл арада сол Горбачевтің не кезеңі де бар, жариялық пен демократия деген, содан басталды ғой барлық не. Сіз соған сенесіз бе? Сенгенде енді былай ғой, қазір мынау әлеуметтік желі деген бар, әлеуметтік желіні тыңдап отырсаң, енді көзі ашық жастар өте көп. Мен сияқтанып 70-тен асқан адамдардың пікірі бая сол кеңес одағының несінде. Енді бұл арада ұрпақтардың арасындағы не, әке мен баланың арасында тартыс дейді ғой, өзі бұрыннан бар нәрсе ғой, көзқарастар. Енді қазір үлкен ұрпақтың, иә, былайша айтқан кезде кертартпа несі бар, консерватор ұрпақтың жастардың санасына әсер ету мүмкіндігі азырақ. Өйткені әлеуметтік желі арқылы жастар батыстан, өркениетті елдерден ақпарат ала береді. Демек санасы тезірек өзгереді. Сұлтан, сенің пікіріңше? Менің пікірімше, қазір деген енді салыстырмалы аналогия келтірсек, Хрущевтің кезеңі десек болады. Себебі жаңа Қазақстан дедік, неше түрлі ойлар айтып жатырық, іс жүзінде не болып жатқанын енді оны тек Хрущевтің кезеңі ұзаққа шаппады ғой. 10 жылдықтан кейін білеміз оның не болғанын, тарихи баға береміз. Бірақ қазіргі аналогия соған ұқсайды. Біз деген білдім жаңа Хрущев сияқты, Хрущев келгенде айтты, Сталин деген елді құртқан адамдардың бірі болды. Оның жеке басқа табынушылығы болды. Енді біздер жаңа ол 20-шы съезде ол бірден айтқан жоқ. 20-шы съезде жалпы риторика соған жақындады ғой. Енді бізде де сол жаңа Қазақстан басталып жатыр. Бірақ енді үлкен буын неге жаңа кел тартпа ісі бар дейді. Ана ойым жалғастырсам, 80-ші жылдар кеңес одағы құлады, 90-ші жылдар жоқшылық, және 2000-ші жылы міне қайтадан бір тыныштыққа келдік қой. Сонда қазақ халқында бір тыныштық көрген уақыты жоқ болды ғой. Ұрпақтар бойы, сол ұрпақ бойы сақталып қалған ғой осында. Сен мысалға қазір атаңнан барып сұрасаң да айтады, сен тыныш отыр дейді, ертең басқа басың бәлеге қалады дегенде ақыл естисің ғой көбіне. Сол үлкен ұрпақтан қалып кеткен осы сарғыншақтары ғой негізі. Қысқасы, қандай да бір өзгеріс болуы мүмкін деп сенесіздер екеуіңізді. Иә, олай болса парасат майданына келіп пікір салысқандарыңызға рахмет. Біздің хабарымыз осымен тәмам. Ал соңында дәстүрлі цитата, оны айтқан ұлы поляк ақыны, публицист, жазушысы Адам Мицкевич. Адам Мицкевич айтады, кез келген ел дамимын десе, ол елдің азаматтарының хақы болуы тиіс деп. Сау болыңыздар.